Ауырып еміздегенше ауырмаудың жолын ізде. Осы тәмсілді ұстанатын бас қазақстандықтар жаппай екпе салдыруда. Дәрігерлер қазір екпе алуға ниет білдіргендердің саны бірнеше есеге көбейгенін, еңбек ұжымдарының да лек-легімен келе бастағанын айтуда. Ал вакциналау пункттерінде арнайы тәжірибеден өткен білікті мамандар еңбек етіп жатыр. Екпе науқанынан жас та кәрі де қалыс қалмауда. Наталья Лаврененко-ның жасы 67-де. Зейнеткер 2-де жасына қарамастан, екпе науқаннан қалыс қалған жоқ. Қазір зейнет демалысында болса да, арқаны кенге салатын уақыт жоқтығын айтады. Қыстың қамын жазды ойлап, бау-бақша баптап жүр. Сондай-ақ ол Украин халықтық қорының мүшесі. Сондықтан өзі мен өзгелердің денсаулығы үшін еш ойланбастан вакцина салдырыпты. Когда только началась. Вакцинациялау жұмыстары басталысымен күйіміз екіміз бар екпе алдық. Еш өкінбейміз. Бұл дұрыс шешім деп есептейміз. Қазір жағдайымыз жақсы, ештеңе болған жоқ. Сондықтан жасты да кәрін де вакцина алуға шақырамын. Өйткені бұл денсаулық кепілі. Өмір сүргісі келетін жандар міндетті түрде вакцина алулары қажет. 70 жастағы Виктор Юсуповта 2 ай бұрын Спутник V вакцинасын алған. Екпеден соң аздаған дене қызуы болғанымен қазір жағдайы қалыпты. Өзін өте жақсы сезінетін айтады. Ауырып еміз дегенше ауырмайтын жол іздеген абзал дейді. Сколько их по всему миру? Әлем бойынша қанша адам індет жұқтырды, қанша адам қатерлі вирустың құрбаны болды. Ал бұдан сақтанудың жалғыз жолы бар. Ол вакцинация. Менің балаларым да екпе алды. Америкада білім алатын немерем де еш ойланбастан вакцина салдырды. Вирусты жеңуге болады, тек бір кісідей жұмылуымыз қажет. Ал қатерлі індет Мендипа Бірімжарованы айналып өткен жоқ. 62 жастағы медицина қызметкері өткен жылы коронавирус инфекциясына шалдыққан. Көмескі провизорлық стационарында 17 күн жатып ем қабылдапты. Зейнет жасына қарамастан Мендипа Бірімжарова еңбек жолын жалғастыруда. Бүгінде ол облыстық балалар ауруханасының неврология бөлімшесінің аға медбикесі. Вирус жас кәріні талғамай әлі күнге дейін жұғып та жығып та жатыр. Сондықтан одан қорғану үшін екпе алу қажет дейді ақ халатты. Аурудың өте қатты екен, бұл енді шында өте қауіпті ауру екен, бұл ауруға енді ауырып тұрғандар да бар, бұл аурудан кетіп қалған қаншама кісі бар, керемет, абзал, азамат, көп азаматтар кетті, жақсы-жақсы әйел адамдар кетті, енді жастар да кетіп жатыр, бұл ауру дейтін шында өте қауіпті. Сондықтан енді осы Батыс Қазақстан облысының тұрғындарына ақылдылыққа салынып, ауырмауға тырысу үшін өзіңіздің жанұяларын сақтау үшін осы вакцина алған дұрыс деп есептеймін. Өңірде эпидемиологиялық ахуал өте күрделі. Мамандар ауру деңгейінің артқанын айтып дабыл қағуда. Соңғы тәулікте 200-ден астам батыс қазақстандық індет жұқтырған. Осы тұста дәрігерлер бұл кеселдің алдын алудың жалғыз жолы вакцина екенін тағы да ескертуде. Гүлсара Марат, Рүстем Ишанов, Алтынбек Нұшқалиев, Алтынбек Қабделов, Ақжайық телеарнасы.